Қалалық төтенше жағдайлар жөндегі басқармада брифинг өтті. Оның барысында бірнеше өзекті мәселе қаралды. Жиында құтқарушылар мұздың жұқалығынан болатын қауіп туралы айтып, сауда орындарында пиротехникалық заттардың бейберекет сатылуына байланысты да тексеру шараларын жүргізілетіндігін атап өтті. Басқосуда өрт қауіпсіздігі мәселесі де назардан тыс қалмады. Сондай-ақ жиын барысында таяуда өрт сөндіру кезінде ерлік танытқан қызметкерлердің бірі марапатталды. Жаңа жылдың бенгал шырағы мен әртүрлі мерекелік отшашуларсыз өтпейтіні белгілі. Жаңа жылды тойлау қарсаңында әртүрлі өрт шығу қаупы бар, пиротехникалық құралдар қолданылады. Олардың салдарынан өрттің шығуы, адамдардың жарақат алуы және мертігуі әбден мүмкін. Көп жағдайда тұрғындар сатып алатын пиротехникалық құралдар сертификатталмаған. Бұл туралы төтенше жағдайлар жөніндегі басқарма өкілдерінің қатысуымен өткен брифингте айтылды. Семейде жыл басынан бері 400 өрт оқиғасы тіркелген. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында бұл көрсеткіш күрт өсуі мүмкін. Сондықтан қалалық төтенше жағдайлар басқармасының өкілдері қазірден бастап алдын алу шараларын жүргізуде. Совместно с сотрудниками УВД города Семей. Ішкі істер басқармасының қызметкерлерімен бірге пиротехникалық заттар бейберекет сатылатын орындарды тексерудеміз. Біз өз тарапымыздан әкімшілік хаттама толтыруға құзыретті болмаған соң, бұл шараны полиция қызметкерлері жүргізеді. Біз тек алдын алуға бағытталған әңгіме жүргізіп, халықты өрт қауіпсіздігін сақтауға қатысты ережелермен таныстырамыз. Брифинг барысында сондай-ақ тұрғын үйлердің бірінде орын алған өртті ауыздықтап, көрші үйлерге жайылуын болдырмай кәсібилік танытқан өрт бөлімінің командирі Бауыржан Төреқасымов медальмен марапатталды. 2019 жылы 13 мамырда түнгі екілердің шамасында бөлімшеге қоңырау соғылды. Диспетчердің централі. 8 шақырым километр көшесінде, ала кварталында өрт шықты деп. Сол уақытта екі автоцистернамен бөлімшемен шықтық, қараумен. Келген уақытта 4 үй мөлшерімен 2 шаршы метрде 4 үй отқа оранып жатты. Екі бұғын құрылып, екі үйдің ішіне разведка жасалып, екі адам шығып, екі газ бұғын шығылды. Медалді беріп отырғаны жан жаққа таралмауы екі адам шығарғанға. Ол жерде 8 шақырым көшесінде үйлер жақын жақын орналасқан. Бүгінгі таңда мұздың жұқалығына байланысты қауіпсіздік ережелерін насихаттауға бағытталған 27 рейттік шара жүргізілді. Мыңнан астам ескерту парақтары таратылды. Бұл бағыттағы шаралар алдағы уақытта да жалғасатын болады. Гүлназ Қаукен, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.